Қыздар, осыны орташа отта жақсылап пісіріп аласыздар. Дәл осылай күшті болып шығады. Сәмін дайын болды. Өте дәмді, керемет, әрі тойымды. Бір ғана кабачоктан осындай әдемі түскі ас жасасаңыздар болады. Арнама жазылып қалып, өте оңай, өте жеңіл. Жылдам істеп тастайсыздар. Бір ғана кабачок қажет. Дәл осыны қатты жұқа емес, қатты қалың емес, орташа қалыңдықта осылай турап алсаңыздар. Келесі кезекте дәл осылай ыдысымызға салып, барлығын үстіне тұз себетін боламыз. Өзінің суы шығады және тұзға сіңеді, өте әдемі болады. Қыздар, бізде кабачокты қуырған кезде міндетті түрде бір жұмыртқа, кішкене ұн және сухарик қажет болады. Салаттың салмасына қызанақ, сарымсақ, сыр және жұмыртқа қажет. Сыр менен жұмыртқаны үкіштен өткізіп алдық. Келесі кезекте бір сарымсақ немесе 2 сарымсақты алып үкіштен өткіземіз. Не қыздар, бұл жерде жұмыртқа және ірімшік және де сарымсақ бар. Бұған жаңа пиязын, қызанағымызды салатын боламыз. Сонымен қатар майонез саламыз. Келесі кезекте кабачокты қуыратын боламыз, қыздар. Кез келген тапаны аласыздар, кішкене май құйып, жақсылап майды қыздырып аласыздар. Сосын осылай жұмыртқаға малып аласыздар. Бұдан кейін сухариге малып осылай әдемілеп пісіріп алсаңыздар болады. Қыздар, прям күшті шығады. Дайын болған кабачокқа арнама жазылыңыздар және де міндетті түрде пікір қалдыра кетіңіздер, қыздар. Ойларыңызша қалай шықты, қыздар?